Сәлеметсіздер, құрметті көрермен. Басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде түскі жаңалықтар студияда Динара Кунафина. Отарда міндетті әскери борышын өтеп жүрген сарбаз өз-өзіне қол жұмсады. 82-796 әскери бөліміндегі әскери қызметкер казарманың 4-ші қабатынан секіріп кеткен. Дәрігерлер өміріне араша түскенмен аман алып қала алмапты. Қазір құқық қорғау органдары тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Сарбаз биыл сәуір айында әскерге шақырылып, мамырдың 15-сі күні ант бергенін айтып кету керек. Қорғаныс министрлігі марқұмның туған туыстарына көңіл айтады. 82-796 әскери бөлімінің мерзімді қызметтегі әскери қызметшісі казарма ғимаратының 4-ші қабатындағы терезен секіріп, өзіне қол жұмсаған, аман алып қалу шаралары жасалғанымен сарбаз есін жимаған күйі қайтыс болды. Құқық қорғау органдары тергеу шараларын жүргізуде, қалған ақпарат тергеу мүддесі мен туыстарының шешімі бойынша жарияланбайды. Грузиядан қаралы хабар. Көпке белгілі қазақстандық актер Фархат Абдраимов 25 жасына қараған шағында өмірден озды. Сыртқы істер министрлігінің мәліметіне сенсек, марқұмның жүрек талмасы ұстап дем үзілген. Ол Тбилисиде «Больше чем любовь» фильмінің түсіріліміне қатысып жүрген. Актер 1966 жылы 21 қаңтарда Алматыда туған. Көпшілікке «Фара», «Рекетир 2» сынды кино туындылар арқылы танылды. 1996 жылы Ресейдің кинопрессасы Фархат Абдраимовты үздік актер деп танып, ал 2000 жылы өнер иесі жылдың кино жұлдызы номинациясын жеңіп алған. Халық сүйіктісі қоғамдық премияның 2 дүркін лауреаты да атанған. Актер мына видеоны өзінің әлеуметтік желісінде кеше ғана жариялаған екен. Оказывается, для того, чтобы снимать кино, достаточно одной камеры и 4 бездельников. Я, правда, 5-й. Тбилисиде қаза тапқан қазақстандық Әсел Айтпаеваның өліміне қатысты тергеу ісі жалғасуда. Осы орайда еліміздің жедел тергеу тобы Грузияға келді. Мұны марқұмның туған туыстары мен құқық қорғау қызметкерлері де растап отыр. Алайда Тбилисиде қылмыстық іске қатысты қандай да бір ресми мәлімет алу мүмкін болмай тұр. Себебі елдің прокуратурасы мен ішкі істер министрлігі тергеудің құпиялығын алға тартып, ақпарат беруден бас тартуда. Грузияға келген жедел тергеу тобы оқиға орын алған жерде болып, іспен толық танысып қайтты. Белгілі болғандай, темір торда отырған басты күдікті Бесо Тордуа қайта тергелген екен. Оған мамырдың 6-сы күні өз-өзіне қол жұмсауға мәжбүрледі деген айып тағылды. Сонымен қатар бұл іс бойынша туысы Мұрат Мейірбековке де қатысты қылмыстық іс қозғалды. Естеріңізге салайық, Әсел Айтпаева мамырдың 5-сінде Тбилиси қаласында бақилық болды. Ол өзі тұрып жатқан үйдің 8-ші қабатынан құлап кеткен. Шығыс Қазақстан облысында 380 келіден артық марихуана және гашиш тәркіленді. Облыстық полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы бұрын сотты болған 50 жастағы Жамбыл облысы тұрғынын әшкерледі. Ол 300 келіден астам марихуана және 8 келіге жуық гашишті жүк көлігіне жасырып, Өскеменге жеткізіп отырған. Қазір осы схеманың барлық қатысушылары белгілі болып қамауға алынды. Алдымен Өскемендік 43 жастағы азаматтан 1,5 келі марихуана тәркіленсе. Кейін көп ұзамай оны сақтайтын адам да қолға түсті. Одан 74 келі марихуана мен 2 келіге жоқ гашиш алынған. Тәркіленген барлық есірткі заттарының қара базардағы құны 320 миллион теңгеден асады. Қазіргі уақытта күдіктілер Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 297-ші бабы бойынша жауапқа тартылып, 15 жылға дейін бас бостандығы айырылуы мүмкін. Елорда іргесіндегі Қосшыға қала мәртебесін бергелі жатыр. Ақжолтай ақпар айтып, сүйінші сұрап жатқан адамның қарасы көп. Бірақ таяқтың екі ұшы бар екенін де ұмытпау керек. 50 мыңнан астам халқы бар Қосшы қалаға айналса, ондағы мұғалімдер мен дәрігерлер жеңілдіктен қағылады. Шаруалардың да шаруасы бітеді. Қаншама адам осыған дейін беріліп келген квотадан қол үзіп қалады. Ауыл халқы әзірге мұны ойлап жатқан жоқ. Олардың уайымы басқа. Бас қалаға таяқ тастам жерде тұратын тұрғындармен әріптесім Дастан Сейілханұлы тілдесіп қайтты.
Қошы елорданың іргесінде, таяқ тастам жерде, бас қалаға жақын тұр демесең, бас қатыратын мәселе көп мұнда. Кезге кеткендер алдымен кеңеземіз кепті дейді. Жазда судан айырып тастайды, жарықтан да жұрдай қылады. Жарық болмайды, те су болмайды, немесе жарық болмайды. Ылғида солай, білмеймін қайда қарап отыр акимат. Шамданып жатқандардың шамына тиетін тағы бір мәселе бар. Шоқырақ жол шымбайымызға әбден батты дейді. Осын айтып биліктегілерге талай барған, бірақ атқа қонғандардың антқа келгенде ақсап қалатыны қынжылтады. Жолдың жауап бермей стандартқа, вообще. Сен бұнерамыз ана жерге барыңдар. Стоянкалар дәлізі осындай болып жатыр. Автобус тізгіндеп жүргендер жолдың жайын айтса, жолаушылар аялдама іздеп әлек болып жүр. Қосшыда аялдамалар жоқ. Адамдар қоғамдық көліктерді мынадай бұрышта тұрып күтуге мәжбүр, ал бұл жаққа автобустардың тоқтайтынын осындай белгіге қарап қана біле аласың. Белгіге келгенде бұл жақтағылардың шебер екенін білдік. Асфальт төсеуге асық болмаса да, белгі орнатудан алдына жан салмайды екен. Бір нәрсені түсінбей тұрмын. Мынау қосалқы көшеге қойылатын белгі ғой. Жүргізушілерге арнап орнатса керек, бірақ мына жолмен көлік жүреді дегенге күмәнім бар менің. Жүргізушілердің жайы белгілі ғой. Оқушыларға обал болды. Қарағұрым адам тұратын ауылда екі ақ мектеп бар. Сенесіз бе? Екеуі де үш ауысыммен оқытады. Мектептерде орын жеткілікті ме? Жоқ, желательно мектеп болу керек. Қосымша мектеп салынған қалайсыздар? Қалаймыз. Лесная поляна неге бердіңіздер? Мына жерде мектеп болмағаннан кейін, орын болмағаннан кейін? Иә, орын болмағаннан кейін. Осы бір балаңыз ғой, мектепке барады. Екеуі мектепте оқиды. Екеуі де сол лесная поляна оқиды. Содан не керек, білім іздеген баланы да, ем іздеген егде жастағыларды да көрдік. Қосшыда бір ғана емхана бар екен. Ондағылар бәріне бірдей көмек көрсетіп үлгермейді. Ауылда бір ғана емхана бар, мысалы, бұл жерде кезінде бір супермаркет па бірдеңе болған, соны емхана қып жасақтаған. Халық сыймайды енді, біз енді Ақмола облысының әкімі айтып жатты, осы Қосшыда бір тұрақ тіркеу бойынша 30 мың адам бар деп, бірақ Шынтуайтында бұл жерде менің ойымша 70 мыңнан асып кеткен секілді. Халық саны көбейген сайын қалдыратын қалдықтары да еселеп артқан. Алыстан іздеудің керегі жоқ, ауылға кіре берісте қобырсып жатыр. Сіздердің аумақтарыңыз қайсы? Мына енді сіздердің жерлеріңіз емес пе? Ауыл біздің аумақ. Енді мусор жатыр ғой ішінде. Оны біз төккен жоқ қой. Білмеймін. Мына жерді біреулер күзете ме негізі? Күзетпейді. Қосшының қатқыл қалдыққа қағалып тұрғанда айту керек шығар. Қоқыс шығару мәселесі бұл жақта күйіп тұр. Кімнен сұрай қалсаң да әуелі соны айтады. Бірақ Бұқара базынасына құлақ асып жатқан ешкім жоқ. Ең главный проблемасына мусор ғой деймін. Мусор мәселесі. Өйткені мына бүкіл коттеджде тұратындар, жер үйде тұратындар бізге келіп мусордың бәрін бізге төгеді де, бір ақ күнде толып кетеді. Бұқара базынасын арқалап әкімдікке бардық. Бүгі шүгесіне дейін сұрап алмақ едік, ал ауыл әкімі әдеттегідей орнында жоқ. Ержан Мақсұлы. Қордаланып қалған мәселе көп қой. Жай жапсарын білмекке ауыл әкіміне келгенбіз, бірақ ол кісі өздеріңіз көріп тұрғандай орнында жоқ. Түстенуге кеттейін десең, әлі ерте сияқты қалай білесіздер. Әкімнің қайда кеткенін ешкім білмейді. Әйтеуір ауданнан келген маман жүр екен, сөзге тарттық. Ауылда ауыз судан таршылық барын ол кісі де жасырмады. Ауылда су ұңғымасы жетпейді. Қазір алтауы бар, бірақ олар ауыл халқын толықтай ауыз сумен қамтамасыз ете алмайды. Сондықтан қосымша ұңғыма саламыз. Жобасын дайындап қойдық, қаржы да бөлінген. Жұмысты жақын күндері бастаймыз. Қосшының қала болғанын қалайтындар көп. Адам саны артып кеткен соң айтатын шығар. Әйтпесе қала болар ауылдың сыйқанау. Кім біледі, мәртебесі артып жатса, жағдайы да жақсарып қалар, ал әзірге атауы ғана қалаға сұранып тұрғандай. Мені де сол қатарға Қосшы деп қиылып тұрғандай. Дастан Сейілханұлы, Ербол Дайыров, Хабар 24. Ал өткен тәулікті ел бойынша 2667 адамның коронавирус жұқтырғаны анықталды. Өңірлер бойынша айтсақ, Алматы қаласы әлі де көш бастап тұр. Онда 510 адам індет жұқтырған. Нұр-Сұлтанда 386, Батыс Қазақстан облысында 109, Шығыста 97 дерек тіркелді. Жалпы ауырғандар саны 368748-ге жетіп отыр.
Енді вакциналау науқанына қатысты соңғы дерекпен бөлсек. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан ақпарға сай, Қазақстанда 865517 адам коронавирусқа қарсы вакцинаның қос компонентін алған. Ал алғашқы дозасы 1,943,000-нан аса адамға егілді. Жаңалықтарымыз жалғастырайық. Енді мүмкіндігі шектеулі жандар вакцинаны үйде алады. Дегенмен оларға ресейлік Спутник V ұсынылмайды. Себебі бұл вакцинаның бір бөтелкесі 5 адамға арналған. Оларға тек отандық Казвак немесе Хаятвакс екпесі салынады. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің ресми өкілі Ержан Байтанаев айтты. Тағдыр тәлкегіне ұшыраған жандар тұрғылықты жері бойынша медициналық мекемеге хабарласып, телефон арқылы өтініш қалдырды. Ал енді өңірлердегі эпидахуалға тоқталайық. Бұған дейін қызыл аймақта болған Шымкент қаласы сарыға өтті. Жалпы өңірлердегі ахуал мынадай. Нұрсұлтан, Алматы қалалары және Ақмола, Атырау, Қарағанды мен Батыс Қазақстан облыстары қызыл аймақта. Сары аймақта Ақтөбе, Қостанай, Маңғыстау, Павлодар мен Алматы облысы бар. Ал Түркістан, Жамбыл, Қызылорда және солтүстік Қазақстан мен Шығыс Қазақстан облыстары жасыл аймақтар қатарында. Шетел жаңалықтармен жалғастырайық. Еуропалық одақ Pfizer BioNTech компаниясымен коронавирусқа қарсы вакцинаны жеткізу бойынша үшінші келісімге қол қойды. Еурокомиссия бұған дейін екі рет шартқа отырып 600 миллион дозаға тапсырыс берген. 2023 жылға дейін вакцина көлемі 1 миллиард 800 миллион дозаға жетпек. Жалпы, Еуропада вакциналау науқаны қарқын алып келеді. Мамандар бұл жаз мезгілінің қарсаңындағы оңды үрдіс деп бағалады. Есеріңізге сала кетейік, Еуроодақ 2 миллиард 600 миллион дозаны жеткізу үшін 6 вакцина өндірушімен келісім шарт жасасқан болатын. Еуроодақта апта сайын коронавирусқа қарсы 20 миллионнан астам екпе салынады. Салыстыру үшін айтсақ, қаңтарда бұл көрсеткіш бірнеше жүздеген мың дозаға жетті. Препаратты өндіру және жеткізу ісіне байланысты вакциналау қарқыны арта бермек. Сондықтан болашаққа үлкен үмітпен қарай аламыз. Сақтық та қажет, себебі жаз келе жатыр. Еуроодақтың ересек тұрғындарының 40% алғашқы дозаны салдырды, ал 17% вакцинаны толық алды. Pfizer BioNTech вакцинасы коронавирусының үнді штамынан 75%-ке дейін тиімді қорғайды. Бұл туралы аталған компанияның басшысы Угур Шахин мәлімдеді. Оның айтуынша, өткен аптада осы мақсатта арнайы клиникалық тексерістер жүргізілген. Pfizer препаратын салдырған адамның ағзасында антиденелер үнді штамына қарсы 25%-ке кем болады екен. Қазір мамандар коронавирус мутацияларының ішінде осы үнді штамына қарсы ем табу қиынға соғып отыр дейді. Осы аптада біз препаратты коронавирустың үнді штамына қарсы сынақтан өткіздік. Нәтижесінде оның адамда инфекциядан 70-75%-ке қорғай алатын анықтадық. Тақауда бұдан да көбірек ақпарат береміз. Еуроодақ аумағына Еуропаның дәрі-дәрмек агенттігі мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бекіткен вакцинаны салдырған адамдар ғана кіре алады. Мақұлданған тізімге Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson және Sinopharm екпелері енгізілген. Препарат кәрі құрлық аумағына кіргенге дейін 14 күн бұрын салынуы тиіс. Сондай-ақ Еурокомиссияның ұсынысынан кейін Еуроодақ кеңесі мен Еуропарламент вакциналаудың бірыңғай куәлігін бекітті. Цифрлық жасыл төлқұжатта COVID-пен байланысты барлық мәліметтер көрсетеді. Яғни, адамның аурулар тарихы, ПТР-тестілердің нәтижесі және вакциналау туралы ақпарат енгізілмек. Аталған куәлік 1 шілдеден бастап талап етіледі. Бұдан басқа Еуроодаққа мүше әрбір ел еуропалық бірыңғай куәлігі жоқ шетел азаматын елге кіргізу мәселесін жеке қарастыра алады. Таяу шығыста Израиль мен Хамас қозғалысы арасындағы атыс тоқтады. Оқ атпау режимі Палестина мен Израиль уақыты бойынша бүгін түнгі сағат 2-де күшіне енді. 11 күнге созылған қанды қырғынның аяқталуына Египет билігі мен халықаралық қауымдастықтардың ағарағайындық жасаған себеп болған.
Мамырдың 20-сы күні Израильдің әскери-саяси кабинеті арнайы отырыс кезінде атыс шабысты тоқтату туралы ұсынысты мақылдап. Хамас қозғалысы да бұл шешіммен келісті. Жуырда Египет президенті аймақтағы бітімгершілікті бақылау үшін Палестина мен Израильге екі делегация жіберетін мәлімдеген болатын. Енді тыныштықтың орнауына Газа секторындағы бейбіт халық дән риза. Қуанышын жасыра алмаған жұрт көшеге шығып бір-бірін құттықтап жатыр. Бейбіт келісімді Біріккен ұлттар ұйымы да құптап отыр. Ұлттар арасында кикілжіңді бір жола түбегейлі шешу керек. Атыс шабысты тоқтату режимі тұрақты болуы тиіс. Газаны қалпына келтіріп гуманитарлық көмек көрсету қажет. Сонымен қатар екі елдің арасындағы бейбіт процесті қайта жандандыруымыз шарт деп ойлаймын. Айта кетейік, таяу шығыста мамырдың 10-ы күні ушыққан ұрыстан Газа секторында 230 палестиналық қаза тапты. Оның 65-і бала болса, 39-ы әйел. Тағы 1710 адам жарақат алды. Одан бөлек аймақтағы инфрақұрылымға орасан зор зақым келген. Ал Израиль тарапынан 12 адам мерт болды. Естеріңізге сала кетейік, қақтығыс Израиль билігінің Шейх-Джаррах ауданындағы бірнеше араб отбасын күштеп көшіруден басталған еді. Канада соты 2020 жылы Иранда болған әуе апатын теракт деп таныды. Бұл туралы жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары хабарлайды. Айтуынша, сот барлық болжамдарды ескере отырып осындай шешім қабылдаған. Сарапшылардың пікірінше, Иран тарапы әуе көлігі азаматтық ұшақ екенін алдын ала білген. Естеріңізге салайық, Boeing 737 өткен жылдың қаңтарында Тегеран әуежайынан ұшқаннан кейін көп ұзамай зымыран тиіп апатқа ұшырады. Салдарынан бортта болған 176 жолаушының бәрі опат болды. Үнді халқын тағы бір ауру қыспақ қалды. Коронавирус азда енді ел азаматтарын қара зең деп аталатын дерт жалмап жатыр. Осыған байланысы елдің екі штатында төтенше жағдай орнаған. Алдағы уақытта мұндай режим енгізген өңірлер саны айтарлықтай артуы мүмкін. Себебі көп ұзамай қара зең Үндістанның орталық бөлігіне таралады деген қауіп бар. Мукомрикоз немесе қаразен ауруы. Оның қауіпті болғаны сонша бірнеше күнде адамның тым титығы қалмай іштен жанып тынады. Қатерлі дерт қазір дәл осылай үнді халқын қырып жатыр. Небәрі бір аптада елдің екі штатын жалмап үлгерген. Осыған байланысты екі өңірде де төтенше жағдай орнады. Бар күшті коронавируспен күреске сарп еткен ауруханалар шұғыл түрде жаңа бөлімше құрып, COVID науқастар мен мукомрикоз құрбандарын жүктеп жатыр. Себебі дәл осы аурудың таралуына коронавирус түрткі болды деген болжам бар. Бірақ аптада ол беттіндерін жойып жібере алады екен. Одан дер кезінде арылмаса, мүгедек боп қалу қаупі де бар көрінеді. Қара зейнің тез таралуына жергілікті климат жақсы жағдай жасап отыр. Себебі бұл ауруға жылу мен жоғары ылғалдылықтан басқа ештеңе қажет емес. Үндістандағы күн райы қазір тап осындай. Ауа қапырық әрі ылғалды. Бұған қоса көптеген азаматтың иммунитеті коронавирус кесірінен әлсіреп қалған. Сондықтан қара зейн үшін Үндістан таптырмас мекен болып тұр. Әзірге мукомрикозбен нақты қанша адамның ауырғаны белгісіз. Жергілікті денсаулық сақтау министрлігінің ақпарына сәйкес, олардың саны бірнеше жүз адам делінеді. Бірақ адам құқығын қорғаушылар мукомрикозбен мыңдаған адамның ауырып жатқанын айтады. Қалай болғанда да қазір бірнеше штаттың басшылығы қара зеңді ресми түрде қауіп деп тануға дайын тұр. Ауруханаларда шұғыл түрде COVID науқастар тексеріліп, ағзаларында вирустың бар жоғы анықталып жатыр. Коронавирустың салдарын білу үшін аурудан айыққандар да жұмылдырылуы мүмкін. Негізі бұл ауру аса қауіпті емес, себебі ол иммунитеті әлсіз ағзаларда ғана пайда болады. Пандемияға дейін солай болып келді. Ал бүгін әрбір екінші үндістандық қауіп-қатер аймағында. Бәрі коронавирустың кесірі әрине. Бірақ бұл жерде өзге ауру түрлерінде ұмытпаған жөн. Мәселен, қант диабеті немесе қатерлі ісікке шалдыққан азаматтар үшін қара зең өлім қаупін тудырады. Өйткені ол бірнеше күн ішінде мұрынның өкпе мен мидың шырышты қабығын жойып жібере алады. Дәрігерлердің айтуынша, мукомрикозбен ауырғандардың дені 40-тан асқандар екен. Өз кезегінде үнді билігі әзірге ел аумағында қара зеңнің ошағы жоқ екенін айтып, тұрғындарды дүрбелең туғызбауға шақырып отыр.
Арайлым жақсылық қызы Михаил Зайфман, Дмитрий Лукша, Устат Рахман, Хабар 24, Үндістан. Осы ретте қара зең таралып, үнділердің үрейін алған шақта ақ зең деген жаңа әндет пайда болды. Жергілікті Times of India басылымының хабарлауынша, елдің шығысындағы Бихар штатында 4 науқас тіркеліп, тіпті бір дәрігер көз жұмған. Медицина сарапшыларының айтуынша, ақ зең қара зеңге қарағанда қауіптірек, себебі ол өкпе, асқазан, бүйрек, жыныс мүшелеріне. Сондай-ақ тері мен тырнаққа жылдам кері әсер етеді екен. Сондай-ақ бұл ауру жүкті әйелдер мен балалар үшін қатерлі болып тұр. Францияда Николя Саркозиге қатысты жаңа сот ісі басталды. Бұл жолы экс-президентке 2012 жылғы сайлау алды науқанда қаржыландыру ережесін бұзды деген айып тағылды. Сот отырысына келмеген Саркози өзін тазамын деп есептейді. Бұл бұрынғы мемлекет басшысының алғашқы сот отырысы емес, биыл ол жемқорлық ісі бойынша айыпты деп танылған еді. Францияда сайлау алды іс-шараларға жұмсалатын қаржы қатаң шектеледі. Саркозидің партиясы 2012 жылы екінші мерзімге қайта сайлану науқанына 22 миллион 500 мың евро ғана бөлуге құқылы болатын. Алайда іс жүзінде бұдан 2 есе көп ақша жұмсалған. Заңға қайшы артық шығынның ізін жасыру үшін Big Malion деген пиар компанияны жалға алып, артық ақшаны партия қызметіне жұмсадық деп көрсеткен. Саркозиге осы алаяқтықты білді деген айып тағылып отыр. Кінәсі дәлелденсе, ол 2 жылға түрмеге қамалып, 4000 евроға жуық айыппұл төлеуі мүмкін. Испания астанасының билігі туристік маусым алдында шетелдік саяхатшыларды тартудың жаңа әдісін ойлап тапты. Оған сай осы жылдың екінші жартысында Мадридке келіп, жазғы демалысын шаһарда өткізем деушілерге 600 евро көлемінде ваучер берілмек. Туристер онымен қонақ үй шығынының 50%-ын, гид пен экскурсияны, спорттық шараларды, сауықтыру қызметтерін төлей алады. Билік бұл арқылы Мадридтің туристік тартымдығын арттырып, шағын және орта кәсіпкерлерді қолдауды көздеп отыр. Ал ресми дерекке сүйенсек, 2018 жылы Испанияның туризм саласында 3 миллионға жуық адам жұмыс істеп, одан келген кіріс 84 миллиард долларға жеткен. Менің ойымша қазір саяхатшыларға өз елдердегідей талап қойған жөн. Және олар түсінікті болуға тиіс. Әйтпесе саяхатшылар қай жерде шектеу аз болса, сол бағытты таңдайтын болады. Германия елдегі ең ірі тауға келушілерді қабылдай бастады. Тек тілек білдірушілер COVID-19 тестісін міндетті түрде тапсыруы тиіс. Қазірдің өзінде 1,5 мың билет сатылып кеткен, бірақ тауда орналасқан мейрамханалардың тек біреуі ғана жұмыс істейді. Оның өзінде іште отыруға әзірге рұқсат жоқ. Тамақты алып, сыртта жеу керек. Биік жерге баруға коронавирустың өршуіне байланысты былтырдан бері тыйым салынған болатын. Себебі биіктігі 3000 метр шамасындағы Цугшпице шыңына тек арқан жолмен ғана шығуға болады. Біз арқан жолдағы кабинаға тек 50-60 адам ғана кіргіземіз. Негізі оған бұдан да екесе көп кісі сияды. Бұдан басқа кабинаның ішін жиі желдетіп отырамыз. Жоғары көтерілуге бар болғаны 10 минут керек. Бірақ сонда да іштегі ауа таптаза болуы тиіс. Бүкіл адам бетперде киюге міндетті. Ал Италияның оңтүстік Тироль аймағындағы құрғатылған су қоймасынан ертедегі ауыл шықты. Бұл осыдан 70 жыл бұрын суға батырылған ескі курон мекен екен. Өткен ғасырдың 50-ші жылдары су қоймасы салынып, 160 ошағы бар ауыл су түбіне жіберілген. Ал жақында жөндеу жұмыстарына байланысты қойма таязданып, суға батырылған ауыл орны қайта қараңдаған. Бірақ ескі ауылдан тек 14-ші ғасырда салынған шіркеу мұнарасы сақталған, қалған үйлер құрып кеткен. Ел жаңалықтармен жалғастырайық. Батыс Қазақстан облысының Бөрлі ауданында жұмысшы мамандар жетіспейді. Әсіресе жол жөндеу саласымен қала тазалығына жауапты кәсіпорындар тығырыққа тіреліп отыр. Ал биыл жұмыссыз ретінде тіркелген 500-ден аса тұрғын бұрын аудан аумағындағы мұнай-газ кеніштерінде еңбек еткен. Сондықтан олардың аз жалақыға барғысы жоқ дейді жұмыспен қамту бөлімдегілер. Мәселенің мән-жайына үңіліп көрген тілшіміз әңгімелейді.
Бақытжамал Құстаулетова 30 жылдан аса уақыт коммуналдық шаруашылық саласында еңбек етіп келеді. Зейнет жасына жетіп қалса да әлі тың қимылы ширақ. Темір тұлпарды өзі тақымдап, Күлқоқыс атаулының қала аумағынан уақытылы шығарылуына бас көз болып жүреді. Қала тазалығы баршамызға ортақ дейміз, бірақ қолдап жұмыс істеуге келгенде кежегесі кейін тартатындар көп. Жастар туралы әңгіме қозғау артық дейді ол. Менің жасым мысалы 57-ге келді. Зейнет жасына жетіп қалсам да бәрібір жұмыс істеп жүрмін. Бірақ бірде күн бос отырғым келмейді. Жұмысқа шақырсам адам таппаймын. Бізге мысалы жүргізушілер мен жұмысшылар ауадай қажет. Дегенмен кадр тапшылығы қатты сезіліп отыр. Істеп жүргендердің дені егде жастағылар. Жастар мүлдем жоқ. Ақсай секілді өндірісті қалада екі қолға бір күрек іздегендер жоқ емес, бар. Дәл қазіргі уақытта аудан бойынша 150 бос жұмыс орны бар екен. Жұмыссыздар саны 1400-ге жетіпті, алайда жұмыссыздардың көбі бұрын мұнайгаз саласынан нәпақа айырғандар. Сол себепті олар аз жалақы төленетін жұмысқа аттап баспайды, дейді мамандар. Ең күрделі мәселе жұмыспен қамту орталығында вакантнық орынға кісілерді табу. Жалақысы аз жұмыстарға. Кісілер келіспейді. 60-80 мың, 120-160 мыңға дейін. Мына дорожный работа, жол жұмыстары. 150 шақты вакансия бар. Көбі мына жұмыстан басағандар, олар бұрын нефтегазовый неде салада жұмыс істегендер. Сондықтан мындай қаланың ішіндегі мындай жұмыстарға келіспейді. Жұмысшы таппай дал болатындардың дені жол құрылысы саласында көп. Әсіресе жаз айларында шыжыған күннің астында еңбек етуге екінің бірі беттей бермейді екен. Жұмысшы жетіспеушілігін жою, жастардың осы салаға деген ынтасын арттыру үшін еңбек мәдениеті жастай қалыптасуы тиіс, дейді жол саласының қызметкерлері. Себебі жұмысының, яғни, ауырлығында, мына жалақысында деп ойлаймын. Жалпы енді қазір біздің мына жол саласында біз жақсы ден қойып жатыр. Бұл жұмысты жою мақсатында мына қазір бізде орталықпен 1000 мектеп науқаны аясында біздерге мектептерге барып үгіт насихат жүргізуіміз, оқушыларды болашақта осы жол саласын таңдауға. Көбіне бізде мына тапшылық мамандар, механизаторлар, асфальт төсегіш айдау болса, мына тығыздағыш техникаларына соған жетіспей жатады мамандар. Күні бүгін облыста жұмыссыз ретінде тіркелгендер саны 15 мыңға жуықтаған, ал екі қолға бір күрек табуды мақсат еткендер үшін 2000-ға тарта бос жұмыс орны бар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Осы Батыс Қазақстан облысында табиғат тосын мінез танытты. Алдымен нөсер жаңбыр жауып, арты бұршаққа ұласты. Көлемі тай тұяғындай бұршақ Орал қаласы мен Круглоозерное кент аумағына жауған. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше, күрт құбылған ауа райы салдарынан ешкім зардап шекпеген, дегенмен бау-бақшадағы біраз көкөністер мен жеміс ағаштарын бүлдірген. Ал қазір шаһарда күн ашық. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше арна қосулы болсын.